Бақытты отбасы, бақытты балалық шақ партиялық жобасы аясында өткізілген ашық әңгіме алаңының тақырыбы «Жас отбасы, дені сау қоғам кепілі» болды. Ашық әңгіме алаңының модераторы Нұротанның қаламыздағы филиалының кеңесшісі Айнамкөз Есенғалиқызы әңгіме алаңының басты мақсаты өңірімізге танымалы әрісі үлгі болған тұлғалармен түрлі саланың мықты мамандарынан кеңес ала отырып отбасылық құндылықтарды дамыту ұлттық салт-дәстүрді бала санасына сіңіру дегі ата-ана рөлін ұтымды түсіндіру екенін айтты. Отырыстың алғы сөзі аталмыш жоба жетекшісі Татьяна Шмидт ханымға берілді. Бұл кездесуді бүгін өткізіп отырғанымыз жайдан жай емес, себебі бүгін ерекше күн, бүкіл әлемдік балалар күні. Таңертеңнен бері балақайларға арнап түрлі шаралар өткіздік. Солардың бірінде балдырғандар өздерінің құқықтарын айтулары керек болды. Бір қызығы, олардың барлығы бала отбасында өсіп жетілуі керек деген құқықты ұстанды. Толстойдың тек бақытты отбасында бақытты балалар дүниеге келеді деген сөзі өзіме қатты ұнайды. Балақайлардың барлығы бақытты болса деймін. Егер сіздер үйде бақытты болсаңыздар, олар да бақытты. Осы бағытта сіздерге және сіздердің отбасыларыңызға денсаулық әрі ауызбіршілік тілеймін. Осыдан соң сапалы өмірін ерен еңбекке арнап Әміреновтер отбасының ұлағатты отағасы мәртебесіне ие болып жүрген жерлесіміз Рышат Бабайұлы сөз алып, өз шаңырағының жетістіктерге жету сырымен бөлісіп, жастарға өмірлік кеңестер берді. Отбасындағы жетістіктер болсын, не болсын, осы ең бірінші қуанатын әкеме шеше. Әкеме шешені қуанту үшін, ол үшін балалар керек, балалар болу керек, үлгілі семья болу керек. Мен сондықтан да осы келіп отырған жастарға айтатын, отбасы болудан, көп балалы болудан қашпаңыздар. Әр баланың өзінің несібесі бар. Өсіңіздер, жетіліңіздер, бар жақсылықты тілеймін. Біздің отбасымызда бір айта кететін жағдай, біздің барлығымыз бір шығыс кенішінде істейміз. Біз еңбек династиясымыз, сонымен өз басым қуанам. Мен балалардың әрқайсысын өз артынан ер осындай ауыр жұмысқа тартқан емеспін. Ол балалардың өздерінің күнделікті көргені, сүйсініп көргендері, білгендері, соның арқасында барлығы жоғары білім алып, осы шығыс кенішінде бірге жұмыс істеп жатырмыз. Әрбір қазақ отбасында салт-дәстүр берік сақталуы тиіс және мәдени құндылықтарды балалардың санасына сіңіру жолдары да қаншама. Осы орайда Мәрвеш Жолтанқызы жас отбасыларға бала тәрбиелеудің жолдарын жете түсіндіріп өтуді жөн көрді. Қазақ отбасының заңы, ол біздің әдет ғұрып салт-дәстүріміз. Ол ғасырлар бойы халық қанша ғасыр өмір сүрсе, сол дәстүр сонша ғасыр өмір сүрді. Оны жаңаша етем, Европа бұлай істеп жатыр екен, арабтар бұлай істеп жатыр екен деп көріп оқығанымызды біз өзіміздің отбасымызға келіп кіргізіп, мен соны істеймін деу дұрыс емес. Тілді біліңдер, ғылымды біліңдер, елдің байлығын, ол жердің артықшылығын біліңдер, бірақ та өз ұлтыңның, өз халқыңның салт дәстүрін сен жоғары көтер, алға қарай апар. Шара барысында отбасылық жолдарын жаңадан бастап жатқан өмірлік тәжірибелері аз жанұяларға медициналық, психологиялық, әлеуметтік, құқықтық бағытта біршама ұтымды кеңестер айтылды. Әркім өз ойын ашық әрі жете түсіндірген бұл әңгіме алаңының соңында жастар алғыстарын білдіріп, осындай шаралардың өткізілуін сұрады. Дария Досмағанбетова, Резабек Шакупов, арнайы жаңалықтар үшін.